Қазақстанда өткен тәулікте 1509 адам коронавирус індетін жұқтырғаны белгілі болды. Осылайша, елімізде COVID-19 диагнозы расталғандар саны 42574-ке жетті деп жазды. Коронавирус 2020.kz сайты. Коронавируспен күрес жөніндегі ведомствоаралық комиссияның қалыптасқан эпидемиологиялық жағдай туралы мәліметіне сүйенсек, жаңадан тіркелген 1509 науқастың 528-інде ауру белгілері бар. 981 адам клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушы екен. Шымкент қаласында жаңадан 43 жағдай тіркеліп, жалпы вируспен ауырғандар саны 3194-ке жеткен. Ал Түркістанда 26 жағдай анықталып, 1745 науқас тіркелген. Жалпы еліміз бойынша коронавирус жұқтырғандар саны 42574 болса, соның 13845-і дертінен айықты. Өкінішке орай, 188 науқас індеттен қайтыс болды. Айта кетейік, Шымкентте карантин мерзімі 20 шілдеге дейін ұзартылды.